Саламатсыздар ма оқушылар? 10 сыныптың қазақ тіл сабағына қош келдіңіздер. Қазіргі қоғам құндылықтары, мәдениет және өркениет, сөз мәдениеті бөлімі бойынша бүгінгі сабақтың тақырыбы ұлттық құндылық ел болашағы. Бүгінгі сабақтың мақсаты қажетті клейшалар мен лексикалық құрылымдарды қолданып, көтерілген мәселені анықтап, өз ойын дәлелдеп, эссе жазады. Сабақтың бүгін меңгеретін нәтижеңіз: өлең мазмұнын толық түсінеді, сұрақтарға нақты жауап береді, қажетті клейшелер мен лексикалық құрылымдарды орынды қолданады, өз ойын дәлелдеп, эссе жазады. Оқушылар, алдымен бұрын алған білімдеріңізді еске түсіріп, және алдағы жұмыстарда іске асыру үшін мына тұжырымды еске түсіріп өтсек. Эссенің анықтамасы түрі. Эссе бір нәрсенің әсерінен толғаныстан туған шағын әдеби шығарма, жеке көзқарасы мен ішкі ойы. Аргументативті эссе даулы тақырыпқа жазылған әдеби шығарма. Басқаша айтқанда, қосыламын және қарсымын деген сияқты дау тудырушы кейбір тезистерді қорғайды. Дәлелдеме эссе. Дәлелдемелік эссенің мақсаты айтылған оймен оқырманды көндіру, оқырманның зейінін аудартып, қатаң дәлелдер көрсету арқылы жазылады. Эссенің құрылымдық бөліктері. Эссе 3 бөліктен құралады. Кіріспе бөлімі, берілген тақырыптың мәнін ашатын бөлім. Негізгі бөлім, негізгі ой мен аргументтер жинақталған бөлім. Бұл бөлімде көтерілген мәселені айқындап, оның туу себептерін көрсетеді. Қорытынды бөлім, тақырып бойынша түйін шығарады, шешу жолдарын көрсетеді. Эссе жазу барысында қолданатын клейшалар мен лексикалық құрылымдар. Менің ойымша, осы мәселе төңірегінде ойлана келе, өз пікірімнің дұрыстығына көз жеткізу үшін, осы ой шығармада былай көрініс тапқан, жоғарыда айтылған пікірлерді нақтылай келе, дәлелдер осы ойға жетелейді, қорыта келе, тағы басқада клейша түрлерін қолдануға болады. Оқушылар, мына суретке назар аударыңыздар. Суреттен қандай ой түйдіңіздер? Әрине, Мағжан Жұмабаевтың «От» өлеңі еске түсті деп ойлаймын. Өнер түрлерінің ішінде көркем сөз шебері әрі патшасы Шолпан жұлдызы Мағжан ақынның суреткерлік шеберлігін танытатын «От» өлеңімен танысамыз. Ақынның «От» өлеңін бірге тыңдайық. Күннен туған баламын, жарқыраймын жанамын. Күнге ғана бағынам, өзім күнмін, өзім от. Сөзім қысық көзімді от, өзім табынам. Жерде жалғыз тәңір от, оттан басқа тәңір жоқ. Тілімен жұмсақ сүйеді, сүйген нәрсе күйеді. Жымиып өзі жорғалар, ұшырағанды шоқ қылар. Шоқ қыларда жоқ қылар, мұның аты от болар. Мен де отпын, мен жанам, от сен тәңірім, табынам. Әдем отпен аспаның, бәр жасық басқаның, жалын жұтам, тез тоям, әулием ем құтыма, теңсіз тәңірім отыма, әлсін май құямын өрлейді, құлашын көкке сермейді. Кейде жылан арбайтын, кейде аждаһа жалмайтын, сескенбес сірәкім сенен, шында менің өзім от, қысылған қара көзім от, мен оттанмын от менен, жалынмын мен жанамын, оттан туған баламын. Жақсы. Ұлттық рух, ұлттық мінез, ұлттық құндылықтың тірегі екен анық. Оқушылар, енді осы өлең барысында дескрипторларға сүйеніп тапсырмаларды орындайық. Бірінші тапсырма. Тыңдалған өлең бойынша сұрақтарға жауап беріп, көтерілген мәселені анықтаңыз. Өлең не туралы? Өлеңде көтерілген мәселе. От сөзінің сипаты қалай берілген?
қандай құндылықтар дәріптелген? Бұл аталған құндылықтар қай құндылық түріне жатады? Дескриптор. Сұрақтарға нақты жауап береді, өлеңнен мысал келтіреді, көтерілген мәселені анықтайды, тақырып бойынша өз пікірін білдіреді. Жақсы. Ұсынылған дескрипторды басшылыққа алып, көтерілген мәселені анықтай алдыңдар деп ойлаймын. Олай болса, ықтимал жауапқа назар аударайық. Өлең не туралы? Мен отпын, рухым биік, ар мен рухты биік қою туралы. Өлеңде көтерілген мәселе: қазақ халқын ояту, қараңғылықтан бас көтеру, болашақтан жақсы үміт күту. От сипаты қалай берілген? От жарық сыйлаушы, жылу беруші, қайрат беруші, түріктер тәңірі, өзіне табындырушы тылсым күш. Еліне құрмет, рухы мықты, өр мінез, жігерлі, отанын сүю, ұлт жанды. Осындай құндылықтар дәріптеліпті. Бұл құндылықтар адами құндылыққа жатқызылады. Адами құндылық ұлттық құндылығымыздың мәңгілік қорғаушы шамшырағы. Осы ақпараттарды пайдаланып, екінші тапсырманы орындайық. Екінші тапсырма: ақынның от өлеңінен не түйдіңіз? Попус формуласы бойынша жазып көріңіз. Дескриптор. Өз пікірін жеткізе алады. Попус формуласын әдісімен талдайды. Қажетті клейшілерді қолданады. Қорытынды шешім шығарады. Ал енді оқушылар екінші тапсырманың ықтимал жауабын бірге оқиық. Бірінші сөйлем. Менің ойымша, от өлеңі ұлттық рухты күшейтеді, отаншылдық сезімді де арттырады. Себебі ақын өзін отқа теңеп, мұқалмас жігерін, өр рухын танытады деп түсінемін. Оны мен оттанмын, от менен, сөзім де от, көзім де от, оттан туғанмын деген өлең жолдарынан ақынның жүрегі де, жаны да, иманы да, ары да от екенін дәлелдей аламын. Осыған байланысты ақынның ұлы құдіретті ұран сөзі бүгінгі күні біздің ар ұятымызды оятып, рухтандырып күш береді деген шешімге келдім. Жарайсыздар, балалар. Сіздердің де жауаптарыңыз осылай болды деп ойлаймын. Сабағымыздың мақсатқа жету үшін келесі тапсырмаға назар аударайық. Қажетті клейшілер мен лексикалық құрылымдарды қолданып, жазылым тапсырмаларын бірін орындаңыз. Қазіргі жастар өз ұлтының салт дәстүрін ұстанбайды деген тұжырыммен келісесіз бе? Тақырыбында дәлелі мен мысалын көрсетіп, эссе жазыңыз. Сөз саны 80-100 сөз. Екінші тақырып. Патриотизм ұлттық рухты асқақ биік екенін анық деген пікірге өз көзқарасыңызды дәлелдеп, эссе жазыңыз. Сөз саны 80-100 сөз.
Дескриптор көтерілген мәселе бойынша өзін ойын дәлелдеп жазады. Қажетті клишелер мен лексикалық құрылымдарды қолданады. Таңдалған тақырыпқа қажетті аргументтер қолдана алады. Эссе құрылымын сақтайды. Жазылым тапсырмаңызды дауыстап оқып шығып берілген кесте бойынша дәптерлеріңізге ретімен плюс минусты қойып отырыңыз. Эссеге қойылған талаптар мен дескрипталарды ескеріп, өз ойыңызды дәлелдеп жаза алдыңыз деп сенемін. Дескрипторларыңыз тақырыпқа қатысты түсінікті анық және толық қарастырады. Ойын нақты жеткізе алады. Тезисі тақырыпқа сәйкес бере алады. Бөлімдерді талапқа сай құра алады. Әр бөлімге сай негізгі түсініктерді қолдана алады. Тақырыпты ашу, мәселені шешу жолдарын жан-жақты ойластырып, ұстанымды дәлел жазады. Мәселеге байланысты аргументтерді сауатты жеткізеді. Әр бөлімде логикалық реттілік пен бірізділікті сақтай біледі. Дәлелдерді нанымды бере алады. Әр түрлі көзқарасты салыстырып, өзіндік ой тұжырыммен ұсыналады. Сөз санының дәлдігі, сөз бен ойдың қайталанбауы. Салыстырып, ойын жинақтап, сыни сараптама жасай білу. Ойын қорытып, шешім ұсыныс түйінді тұжырым ретінде ұсына білу. Жазған жұмыстарыңызды ұстазыңызбен бөлісіңіз. Оқушылар, сабағымызды табыс баспалдағы арқылы сабақ мақсатына жеткеніңізді өзіңіз бағалап көріңіз. Өлеңде көтерілген мәселені анықтадыңыз, сұрақтарға жауап бере алдыңыз, қажетті клишелер мен лексикалық құрылымды тиімді пайдалана білдіңіз, эссе жаза алдыңыз. Сіз мақсатқа қол жеткіздіңіз деп сенемін. Қосымша тапсырма. Даналардың құндылықтары жайлы айтқан пікірін жинақтап жазып, кластер құрастырыңыз. Оқушылар, бүгінгі сабағымызды қорытындылай келе, өз тарихын терең ұғып, ұлттық құндылықтарын шын бағалай білетін халықтың ғана болашағы мәңгі болмақ. Мәңгілік ел болып қалу үшін ұлттық құндылықтарымызды сақтап, қорғай білуіміз керек. Себебі ұлттық құндылық ұлттың тірегі. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Қош, сау болыңыздар.